Ақжолтай хабар Құрманғазы ауданындағы Үштаған ауылына ялы телефон байланысы мен интернет желісі орнатылды. Енді тұрғындар елдің кез келген аймағына оңайлықпен қоңырау шала алады. Бұған дейін халық байланыс аясынан тыс жерде еді. Елдегі эпидахуалға байланысты онлайн білім алған студенттер де әбден әбігерге түсті. Әлеуметтік желіге әуес жастар мектеп алдында қаз қатар тізіліп тұратын, ұстаздар мен өзге де мамандар біліктілігін арттыратын курстардан қағылды. Түйткілді мәселені біздің түсірілім тобы да көгілдір экраннан ақпараттандырды. Кейін облыс әкімі Махамбет Досмұхамбетов ауданға ат басын бұрды. Жаңа жыл жағымды жаңалығымен келді. Қырдағы 700-ден астам тұрғын ауылдың көркейіп жатқанына дән риза. Мен Нұржамал Қасымқызы, Құрманғазы ауданының Шалғайдағы Үштаған ауылының тұрғынымын. Зейнеткер ұстазбын. Жақын арада ауылымызға ұялы байланыс қосылып, ауыл тұрғындары қуанышында. Алыстағы туыс балалармен тез арада байланыс жатыр. Оған біз қуаныштымыз. Ендігі жерде алыстан оқитын, онлайн дәрежесінде оқитын балаларымызға интернет қосылып, мүмкіндік туса жақсы болар еді деген тілегіміз бар.